Эпизодиялық іс-шараның профилактикасы бойынша төрт түлік пен үй жануарларына 16 түрлі аса қауіпті ауруға қарсы іс-шаралар жүргізу жоспарлануда. Оның ішінде 13 ауруға қарсы вакцина егілсе, 2 ауруға аллергиялық тексерілу, 1 ауруға дегельминтизация жүргізіледі. Түркістан облысы әкімі аппаратының апталық мәжілісінде осы саладағы жұмыстар мен кемшіліктер талқыланды. Түркістан облысында ветеринария басқармасына қарсы ветеринариялық қызмет шаруашылық жүргізу құқығындағы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын жұмыс атқаруда. Аталмыш кәсіпорында 2000-ға жуық маман бар. Өңір басшысы жауаптыларға жұмысты жандандыруды тапсырды. Дархан Сатыбалды ветеринариялық лабораториялардың жауапкершілігін көтеру және өзге де мәселелерді шешу бойынша нақты тапсырмалар берді. Сонымен бірге Сайрам ауданындағы мал қалдықтарын тастайтындарға қарсы күресті күшейтуді тапсырды. Күшейту керек, бұлай болмайды, жарамайды. Қабылданды. Жұмыс қанша сұрайсыздар, басқа қаласыздар жарайды, біз қолдаймыз шамаға келгенше, қаржын мүмкіншігіне қарап. А бірақ сіздерді соны жауапкершілік сезініп, жұмыс істеу керексіздер ғой. Қазір егер де сіздер бұл жағдаймен кете берсеңіздер, біз мынау етті экспорт жасаймыз деп отырмыз, басқа деп отырмыз, ешкім келмейді ғой мұнда. Экспортты запрет береді ғой ертеңгі күні. Мына аудан әкімдері сіздер осы ветеринария бойынша жиналыс өткізесіздер ме? Қарап өздеріңізді бір шешім қабылдап отырсаңыздаршы дер кезінде. Өйткені мынау бір сөз ертеңгі күні көбейіп кетсе, экспортқа да машинен шығармай қояды ғой малдарыңызды. Түркістан облыстық ветеринария басқармасы басшысы орынбасарының айтуынша 2024 жылы аса қауіпті ауруларға қарсы 30,9 миллион доза вакцина егу жоспарланып, жыл басынан 15,5 миллион доза вакцина аудан қала орталығындағы уақытша сақтау қоймаларына жеткізіліп, бүгінгі күнге 6 айдағы жоспардың 78% орындалған. Ветеринария саласының негізгі мақсаты халықтың денсаулығы жануарлар мен ортақ аса жұқпалы аурулардың қорғау және ветеринар қауіпсіздік қамтамасыз ету болып табылады. Ветеринариялық іс-шараларда ветеринар басқарманың қасында ветеринар қызмет шаруашылығындағы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын атқаруда. Аталмыш кәсіпорында 1997 бірлік мамандар жұмыстар атқаруда. Эпизодиялық іс-шаралардың профилактикасы бойынша ауыл шаруашылығы жануарларының 16 түрлі аса қауіпті ауруларына қарсы іс-шаралар жүргізіледі. Оның ішінде 13 ауруға қарсы вакцина егілсе, 2 ауруға аллергиялық тексер, 1 ауруға дегельминтация жүргізіледі. 2023 жылы аса қауіптарға қатысы 30,9 миллион теңге доза вакцина егу жоспарланып, жыл басынан 15,500 доза вакцина аудан қала орталықтарында уақытша сақтау қоймаларына жеткізіліп, бүгінгі күнде 6 айдағы жоспардың 78% орындалды. 2024 жылы Сібір жарасы ошақтарын күтіп ұстау залалсыздандыруға жергілікті бюджеттен 4,6 миллион теңге қаржы бөлініп, 310 ошақтың 3% каустикалық ертіндімен залалсыздандырылып, арнайы белгілер орнатылған. Түркістан облысында қырымқанды қызбас ауруына қарсы жұмыс жүруде, жыл басынан 20,966 бас ит пен мысық чиптеліп, танба дерекқор базасына енгізіліп, есепке алынған. Гүлнұр Еркінқызы, Ғалымжан Ерназаров, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.